Петропавлда полиция қызметкерлері отбасыларының арасында облыстық байқау өтті. Сайысқа 50-ден астам жанұя қатысқан. Отбасы күніне орай ұйымдастырылған байқаудың жүлдегерлері арнайы өткізілген салтанатты жиында марапатталды. Отбасының кез келген адам өмірінде алатын орны ерекше. Оның құндылықтары мен татулығын сақтай білу әркімнің өз қолында. Мерекелік іс-шараға осы негіз болды. Жиын облыстың полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаевтың құттықтау сөзімен басталды. Отбасы мемлекетін іргетасы, ажырамас бөлігі. Сондықтан елдің дамуы отбасынан басталады. Менің отбасым отанға және халыққа қызмет етеді атты конкурсқа 50-ден астам жанұя қатысты. Байқаудың басты талабы отбасының бір мүшесі құқық қорғау органында, ал екіншісі педагог болып қызмет етуі тиіс. Бұған дейін қатысушылар мемлекеттік және орыс тілдерінде эссе мен очерктер жазған екен. Қазылар алқасы үздік шығарма авторларын марапаттады, ал өзге туындылар түрлі номинацияларға ие болды. Мәселен, «Есіндер жанұясы» болашағы зор отбасы аталымында топ жарды. Ерлі зайыптының шаңырақ көтерген не 8 жыл толыпты. Қазіргі кезде олар 3 қыз тәрбиелеп отыр. Отан отбасынан басталады. Енді бірінші орын әне отбасы, сосын әрине екінші жұмыс. Отбасыда бәрі жұмыс болса, тиш болса, жұмыста бәрі жақсы жүреді. Ал үздік атанғандар қайырлар отбасы, бас жүлде тұрмыстық техника. Оны енді ерлі зайыпты өздері таңдап алады. Мерейлі отбасы Жамбыл ауданында тұрады. Отағасы Сері Қайыр полицияда 2002 жылдан бері жұмыс атқарады. Зайыбы мен шаңырақ көтергеніне 20 жылға жуықтаған, 3 перзент тәрбиелеп өсірген. Ойламаған жерде бірінші орынға елендік. Көп рахмет. Өзім шын айтқанда түсінбей қалдым. Жалпы іс-шара мамырдың 15-сі халықаралық отбасы күніне орай ұйымдастырылды. Қатысушылардың ешқайсысы елеусіз қалмады. Оларға дипломдар мен гүл шоқтары табыс етілді. Маржан Қасымбек, Данияр Темірғалиев, муниципалдық телеарна.